Тыңдармандарын қоңыр дауысымен тамсандырып жүректеріне жол таба білген талантты әншілердің бірі Арай Айдархан жақында Алматыда жаңа бейнебаянның түсірілімін өткізді. Оған әнші алғашқы үнтаспасындағы әндерінің бірін таңдаған. Осы жолғы клипім негізі «Таңғы жас» деген өлеңге арналған. «Таңғы жас» деген ол ертеде 90 жылдардың басында осында «Азия дауысы» деген сахана болған, сол жерде Бақытжан Қажымұқановтың орындаған әні. Ол кісінің өз әні. Бұл ән ой салатын мағынасы терең туынды болмақ. Лирикалық өлең, баяу, сондай махаббат жайлы, мұңлылау өлең, сол осы өлеңге арнап бір клип түсірілді. Айтпақшы, сезімге толы бейнебаянның сюжеті де мұңды, тіпті шағын сценарий де бар. Жалпы клиптің ортасында біраз оқиғалар болады, әңгімелер болады, жігіт пен қыздың махаббаты, ыстық махаббаты болады, ақырын қызғану арқылы ренжіске айланады, ренжістен кейін біраз оқиғалар арқылы жігіттің денсаулығына зақым келеді. Сондықтан қыз бала онымен ренжісіп, айрылысып кетеді. Шытырман оқиғаның соңы не болды? Соңында қыз бен жігіт негізі айрылысып кетеді. Алайда бас рөлді кім сомдағаны әзірше белгісіз, өйткені Арай оны құпияда сақтауды жөн көрді. Негізі осындағы жас актерлерге мүмкіндік бердік. Маған ұнайтын актерлер. Айтпақшы, бейнебаянның түсірілімі кезінде біраз Алматының кептелісіне түскен Айдархан қиналғанын жасырмады. Алматының пробкасы негізі біраз адамды асықтырды. Ал махаббат пен мұңға толы бейнеклипті бір жарым айдан кейін тамашалай аласыздар, сондықтан күтіңіздер.